иә мына қараңыздар міне жаңағы мүмкіншіліктері шектеулі адамдар постоянно осындаймен жүреді екен міне қолдары осылай болып кетеді коляскамен жүретін адамдар өйткені міне дөңгелекті бұраған сайын қолды қажайды екен да көбісі сол үшін қолғап киіп жүреді екен не үшін қолды қажайды өйткені мына жерде жүретін жерлер былай да тау тас содан ары бері бүйтіп напрягаться етіп бүйтіп қол по-любому қажалып кетеді екен да мен байқамаппын бірақ базар жоқ екі қолды жыртып тастапты мына қараңыздар. Ассалаумағалейкум баршаңызға. Бұл менде бұл бағдарламасы және оның жүргізушісі мен Алмас Мұқажанов. Бүгін бізде қонақта блогер Бейсенбаев Әділ. Келіңіз. Ассалаумағалейкум, қош келдіңіз. Қалдарыңыз ғой. Отырсаңыз болады. Бұнда отыра берейін да. Әрине. Дорлармен өтіп, Балқаш жақтан барамыз. Сосын сізге тағыдан не нәрселер, кейбір кедергілер болады. Аяғыңызды түсіріп, тіреу деген ондай болмаса. Болды. Таза осымен жүру керек. Таза осымен ғана. Болды, әңгіме жоқ. Жүре береміз бе? Ал кеттік, жүре берейік. Бір КВН командасы айтады ғой, біз жылжимыз, сендер жүресіңдер дейді. Біз жылжимыз, сендер жүресіңдер. Бірден сұраққа көшсек, өзіңіз жайлы айта кетсеңіз. Өзім жайлы айта кетсем, туып өскен жеріңіз. Туып өскен жерім Кербұлақ ауданы, 10 жас деген ауылда туылғанмын. 10 жас? 10 жас деген ауыл, Шұбар 10 жас деген соңғы ауыл. Сол 10 жастан 97 жылы осында көшіп келдік Талдықорған қаласына. Сонымен осында қалып қойдық. 2-ші класстан бастап осында мектеп бітіріп, осы Талдықорғандық болып кеттік. Негізі солай болды. Сол 10 жаста оқып, ошақты бітіріп, ошаққа көшіп келдіңіздер ме? 10 жаста 1-ші класста оқыдым да. Содан кейін 2-ші классқа көшкенде 97 жыл мен көшіп келдік осында. Ошаққа көшіп келдік. Сонымен осында тұрып жатырмыз. Блогерлыққа қалай келдіңіз? Қалай бастадыңыз? Блогерлыққа ма? Айшайдан ойланса блогермін дедіңіз бе? Жоқ, Айшайдан ойланса блогер болған жоқпыз. Менде осы Талдықорғанда Қайрат Абдрахман деген жігіт бар. Менің өзі класстас досым өзім. Мен жаңағы өзім СТО, жаңағы автомагазин ашқан кезде сол жігіт айтқан, сен мынандай не ашсашы депші, Талдыкорған колеса деген ешкім жоқ пока. Сондай ашып ал, и сонымен жүргізсең клиент көп болады деп, сөйтіп осылай жүргізіп кеттім ғой. Басында өзім дүкенімді, жаңағы немді нетіп жүргем, жүргізіп жүргем, жаңағы реклама жасап, и елдер өздері ана светофор істемейді, люк бар, анау-мынау сондай социальный темаға сөйтіп кіріп кетті. Сіз жүресіз? Өтіп кеттіңіз сіз бірінші. Алдыңыз көтеріліп кетпесін. Не надо. О, мына жер қиындау екен кішкене базар. Сол ана бір Қайрат Абдрахман жайлы сұрайын деген ғой сізден. Парақшаңыз неге Талдықорған колеса деп? Қайрат Абдрахманға қарап қоя салдыңыз ба деп ше? Талдықорғандық болғаннан кейін сол айтсам да болады, соған қарап қоя салдық. Өйткені ол айтты, короче, біз сенікін жаңағы қалай айтсам болады? Репост дейді ғой, постоянно сенен репост істейміз, и сол арқылы саған адам көбейеді. Негізі қиын екен, коляскамен жүрген, мына вообще қолайсыз екен да мына яқты жерлердің бәрі. Көп жағдайлар. Мынаумен жүре береміз үлкен. Жүре берейік. Сонда Қайрат Абдрахман бір жағынан көмектесіп жіберді десе де болады ғой? Бір жағынан көмек, конкретно сол көмектесіп жіберді. Мен басында ондай ойда жоқ болған ғой, блогер болу деген сияқты жаңағы. Мен вообще өзім товарларымды, май сатамыз, дүкеніміз бар, автомобильный майлар. Соның бәрін сату үшін жасағанбыз ғой негізінде. Бірақ өстіп өздеріңізге келіп отқандай мен социальный темаға өтіп кеттік та. Осылайшы каким-то образом. Ұялу деген болды ма басында? Болады ғой. Камераға қарай алмай. Камераға қарай алмай, ұялып. Өзім бір видео түсіремді, оны бір 10 рет түсіретін шығарсың, пока что нормально келтіру үшін. Қайта-қайта түсіріп, қайта-қайта монтировать етіп, сөйтіп үйрендік. Әліңге дейін сол ғой, камераға қарау, қонақты кездестіріп, күтіп, сұрақ қою жағы әлі қобалжу. Мен сізге бір советім бар, онда айтатыншы. Бұл жерде, короче, былай ғой. Сіз, например, біреудің видеосын көріп отырасыз да, апарасыз біреуге наңырыш, күшті екен деп көрсетесіз да. Ал өзіңіз видео түсіріп, біреуге көрсетейін десеңіз, ішіңізде үрей тұрады да. О, қалай ол, например, іште үрей тұрады да.
маған күлемін, алар видеом дұрыс болды ма деген бар ғой сізде. Ят болады деген. Ят болады деген сізде де бар ғой сол, иә? Ал негізі біреудікін қарап отқанда сіз ят болады деп ойламайсыз, қалай күшті түсіріпті дейсің да. А на самом деле ол да күшті түсіріп жатқан жоқ та. Солай сияқты ғой. Мынандай адамның ішінде де страхы болады. Иә, халық әртүрлі ғой. Сен ойыңды әртүрлі да, халық сияқты емес та, көрдің бе? Солай. Сол үшін ұялма ештеңеден. Өтіп кетіңіз. Нерде өтіп кету керек екен ғой. Хоббиіңіз жайлы сұрайын деген ғой, негізі тауға, рыбалкаға көп шығасыз. Аха, тауға, рыбалкаға көп шығасыз. Ол таза демалыс үшін бе? Таза демалыс үшін ғой, конечно. Демалыс, иә. Өзімнің үйде қайығым бар, үйде өзімнің үлкен машинелеріміз бар. Басты мен осы жақында тағы да кетеміз рыбалкаға. Ол чисто демалыс қой. Біз енді арақ ішпейміз, темекі шекпейміз. Ләззат, кайф. Негативті бір жаққа шығару керек дейсіз ғой? Иә, конечно. Böyle. База жақпын, пожалуйста. Ох, мүмкіндіктері шектеулі азаматтарға қиын ғой, дворлардың арасымен жүрудің өзі де базар. Өзіміз жүрмейміз, жаяу жүре береміз, бізге білінбейді. Біз аттап кететін жерлер сіздерге кәдімгідей препятствие екен үлкен. Мынаның өзі, например. 10 сантиметр, 5 сантиметр. Керек қалады. Кейін қаласыз. Иықтары мощный шығар жігіттердің, постоянно наумен жүретінші. Иық жұмыс істейді. Иық мықты жұмыс істейді екен, бұлайшы. Коляскамен жүретін ер адамдар не қолдары мықты болады? Осыдан ғой. Мен саусақтарым істемейді, содан кейін осындай электроколяска рахаттанып жүре беремін. Бізге де осындай жағдай еді. Көп кезде көмекшің болмаса қиын. Көмекші болмаса мұнда. Рыбалкаға көп барам дедіңіз ғой, сол. Мен сұрайын деген қай жаққа посоветовать етесіз? Мына жер жақсы деп ше? Райский озера деген жақты білесің бе? Не жақтағы, Матай жақтағы? Жоқ, білмейді екен. Райский озера деген мынандай тұзды көлдер бар. Матай жаққа барсаңыз, құрақ су жақта. Сол құрақ су жаққа барсаңыз, сол жақта жаңа райский озераларға жетпей, райский көлдерге жетпей, не бар? Ассалаумағалейкум. Басқа көлдер бар. Жаңа райский көлдерге жетпей, қасында басқа көлдер бар. Сол жерге барсаң, балықтың түр-түрі бар, железно ұстап қайтасың да. Журналистер күніне Әсет Масабаевтан мақтау қағазын алдыңыз ба? Иә, мақтау қағазын. Мақтау оны алғыс хат дейді ғой, алғыс хат дейді ғой, сондай алдық. Осы журналистер күніне орай шақырып, биыл осылай шақырып нетіп жатыр да. Қаланың белсендісі деген сияқты. Иә, осы әлеуметтік желіде жаңа халыққа белсенді қызмет көрсеткен үшін деп па солай жазып қойғанда. Блогерлар көп екен бізде де, Талдықорғанда? Бізде, біраз блогерлар. Жетісу облысы деп айтайық. Жетісу облысында, біраз блогерлар бар екен бізде, Каждый ауданның өзінің блогерлары бар. Қаланың өзінде бір 5-6 ауыл бар блогерлардың. Енді подписчиктері көп-көптер. Қараталда жүзіп, жаңа парашюттан секіргеніңізді көрінді, мен ойладым, бұл кісі примерно экстримді жақсы көретін шығар деп ше. Экстрим жақсы көреміз. Охотаға да шығасыздар ма? Охотаға да шығамыз. Охотада бірақ көрсетпеймін мен, қалай атып, нетіп жатқанымызды шоу. Жаңа инстаграмға для себя түсіреміз енді, бірақ инстаграмға салмаймыз да оны, өйткені жаңа білмеймін енді. Қанын шығарып атып жатқан енді дұрыс емес деп ойлаймын енді инстаграмға шығар. Миссия невыполнима деген кино көріп пе едіңіз? Көргем, Содан өтесіз ғой примерно қазір. Базар жоқтай. Қайтып өтеміз ал енді. Примерно машина сияқты қарап өтесін дейсің ғой? Ақырындап. Равномерно өтпесе болмайды дейсің ғой? Базар. Миссия невыполнима, но... Реальная жизнь человека с инвалидностью.
Анандай коляскалар бар екен ғой, дөңгелектер былай кішкене. Ана жарысатындар. Спортивный. Мықты жүреді екен. Жақсы жүреді. Ұшып барады жігіттерін қарап отырсаңшы ананың. Қымбат тұрады олар. Осы коляскалар жалпы негізі қымбат. Менікі электрический коляскалар 2 миллион, 2,5 миллион, 7 миллионға дейін бар. Мәшінен бағасымен бірдей екені базар. Осы жылы 4-ші айда, шатаспасам 12-сі. Сіздерде дөңгелек үстел өтті ғой жиналыс. Иә. Сол жиналыста не болғанын айтып берші маған. Қызық болды. Не талқыладыңыздар? Сіздер мына кесіп салмасаңыздар болды. Менің бәрін айттым. Материалды шы, мен осы жерді кеспесеңіздер дұрыс болатын еді. Жоқ, кеспеймін. Негізі Жетісу телекомпаниясы мен біраз айтқан нәрсені бәрін алыпты да, кесіп сапты да, мен артынан кейін эфирін көрдім ғой. Көп жерін кесіп сапты да, болмайды ғой олай. Сонымен енді ондай круглый столдарына білмеймін, мен желание құрып болды. Өтірік әңгіме сияқты, в общем, шешілмейтін сияқты түк те шы. Енді ондай шақ, айтады, қалады. Бірақ қалады сол жерде, ондай жиналыстарға шақырса да бармаймын деп ойлаймын мен, өйткені нәтиже жоқ та артында қарағанда. Ол жерде былай болды, мүмкіншіліктері шектеулі жандарға доступность дороги дей ма, сондай неде болды. Форматта болды. Жаңағы қала мемлекеттік мекемелердің бастықтарының бәрі болды, барлығы почти. Сол жерде енді әркім өзінің жаңа предложениесін тастайды деген сияқты ғой. Осы теманы шешудің жолын қалай келеміз? Әркім өз ойларын айтады да нерде. Мен сол кезде мынандай тікелей сұрақ қойғым. Осыдан 1,5 жыл бұрын бекен, 1 жыл бұрын бекен, аманат болған, аманат бұрын не болды, аты жет? Нұр Отан болды, иә? Соның жаңағы замы ма, жаңағы кім еді? Аты кім еді? Қара жігіт Тамада болған. Оны мына жерде көрсете саламыз экранда, бұлай білмейді екен мен. Жоқ. Ана кім аты кім еді? Тамада жігіттің коляскадан құлағаншы. Аманжол, вот. Аманжол. Сол, Аман... Мне надо заехать в магазин и купить напиток. Сейчас. Жаңағы Аманжол деген жігіт бар ғой, билік, сосын айтамыз ба? Магазин кіріп шығып алыңыз. Мен қалай сонда, коляскамен кіруім керекпін бе? Түспесеңіз жөн ғой. Вот представь, что Алмаз, человек с инвалидностью захотел... Вот, қараңыздар, негізі мүмкіншіліктер шектеулі адамдарға мынандай магазинға кіріп, сусын, тағы да басқа нәрсе алу үшін қандай жаңағы... Жоқ, мына жердегі аптеканың өзін қарасаңыз, пандус жоқ ше? Көп жағдайда... Мына жерге магазин кіре алмаймын ғой мен, тәте? Никак кіре алмаймын ғой? Қайтып тұрып мұнда? Кіре алмайсың, никак. Нұрханадан көмек сұрауы көп. Адамдардан көмек... С той стороны. Сейчас. Ты сейчас мысли, как человек с инвалидностью. Когда... С той стороны не получилось, попробуем с этой. А потом попросить кого-то, чтобы помогли тебе поднять. Но в магазин ты должен зайти. Осторожно. Енді кім саған көмектесер, шақыру керек. Базары. Просто надо показать это. Біз сізді қинау үшін емес. Әңгіме жоқ, мен бәрін түсініп тұрмын. Сен өзің попроси, я могу? Бірақ енді архитекторлар, жол жөндейтін осындай пандустар салатындар болса. Никак шыға алмайсың ғой, жалғыз өзің никак шыға алмайды екенсің. Магазинға мүмкіншіліктер шектеулі адамдар магазинға кіру үшін. Подождем, пусть вот как человек с инвалидностью стоит, дождь, снег, и он ждет, когда кто-то пройдет и поможет ему. В этом весь... Жаңа тоқтаған. Вот мына аптека, тоже Реалмайт. Тут может сам проходить. Вот Алмаз. Даже аптекаға да келсеңіздер, ешқандай пандус жоқ, көп аптекалар пандуссыз. Мүмкіншіліктер шектеулі адамдар кіре алмайтын қарасаңыздар. Бәрінде пандус болу керек, заң бойынша пандус болу керек негізі.
25 бап боюнча ма эле чатаспасам. Тоже экранга чыгарып коебуз. Ол жерде эгер салынбаган зданияларда болсо, мекемелерде адамдар кире алмайтын 400 бирдемке мыңга чейин штраф салынат экен. Мына оюн дұрыс емес қой. Бұндай қанша магазин көп тұрмыз айналамызда, біреусінде пандус жоқ па, конкретно келгенде осы районда. Иә, кейбір пандустарға көрсеңіз, ой, оған жаяу шыға алмайсың ғой. Эверест сияқты. Оған сау адам шыға алмайды ғой, не то что коляскамен жүрген адам. Жаңа тоқтаған жерден бастап әңгімемізді жалғастыра берсек деген ғой. И жаңа Аманжол деген Нұр Отанның замы болды примерно. Сол кісі подрядчиктармен, заказчиктармен бірге осыдан 1,5 жыл бұрын ба, примерно сон 1 жыл бұрын ба коляскамен алады да, осылай қалада мініп жүреді. И құлайып басын жарады ғой, короче. Трэш болды ғой. Әбден елдер күліп. Сол моменттен бастап міне бүгінге шейін әлі ештеңе өзгерген жоқ та, жігітше айтамын. Ештеңе өзгерген жоқ. Мен көзім жетті оғанша, анық жетті. Өйткені өзім сол дөңгелек столда болғаннан кейін енді аяғын көруің керек, білуің керексің ғой енді қалай не болып. Аяғында мені алып айтқан сөздердің бәрін қиып тастаған. Ну, в общем, анау деген жай әңгіме мынандай өтті деп болды телевизорға солай шығара салған. Мен неғып түсінбеймін да, телевизор блогерлар андай мында дейді, бірақ телевизорда вообще конкретно нақты айтылған сөздердің көбісін алып тастайды, өздеріңіз білесіздер ғой. Телеарна компаниялар неғып солай жасайсыздар? Мен сіздерге сұрақтарым айтып беріңіздерші. Неғып сіздер қиып тастайсыздар маңызды жерлердің бәрін? Солай негізінде ше? Негізінде солай. Оларда фильтр деген сияқты бәле бар шығар, бәлки дегенім ғой. Иә. Өкімет ақша беріп отырған. Иә, өкімет ақша беріп отырған соң мүмкін солай шығар. Жүріңіз. Сол дөңгелек столға сөйтіп барып қайттық. Сосын артынан ештеңе өзгермеді. Енді ондай дөңгелек столдарға мен бармаймын деп шештім өзім. Шақырса да. Ол жерде көп адамдар болды ма? Қандай организациялар? Ол жерде прокуратура, отдел дорог, транспорт. Солар прокуратура, полиция, акимат. В общем, бүткіл мемлекеттік мекемелердің басшылары болды ғой. Бүткіл мемлекеттік басшылары сол жерде болды ғой. Содан бері қаламызда ештеңе байқамадыңыз ба өзгерген? Вообще ештеңе. Он уже второй магазин, и он не может купить пить, потому что уже второй магазин. В общем, қараңыздар, мынау екінші дүкен міне осы ауданда. Мұнда бір қызығы жаңа соқырларға, соқыр кісілерге арналған ғой, мынандай не бар екен да, жаңа таяқпен жүретін жол. Мұнда тағы да пандус жоқ, қарап отырсаңыздар. Мен аузым күйіп кетті, су аламай отырмын да. Күн деген жанып тұр, су алмай жүрміз. Күн деген жанып тұр, ауыз деген кеуіп кетті, су ала алмай жүрміз да. Арға төжек, ар жағына барша. Жүр, ар жағына бар. Бәлки сол дөңгелек үстелден шығар деймді, әлде осы заң осы жақында ғана қабылданды ғой негізі штраф? Жақында ғана қабылданды ма? Бәлкім мүмкін содан кейін де шығар. Нақты проблемаларды шығармады сол кезде. Конкретно айтылған проблемаларды. Просто жай түсіргендерін алып шығара салған. Сізге мәселен хабарласып, бізде осындай проблема бар еді, шешіп берші деген адамдар көп па? Бар, иә. Ондай адамдар бар, иә. Неше түрлі интернет мошенниктер алдап кеткен, күйеуі ұрып саған, соғып саған. Енді ондай адам өзі кінәлі болса, мен ондай көп шығармаймын да. А так, действительно. И кейбір адамдар болады, ондай проблемасы болады. Пожалуйста, шығарып беріңізші дейді. Шығарып бересің, 1 сағаттан қайтадан звондайды. Бізге қысым көрсетіп жатыр, алып тастаңызшы дейді да. Мен айтамын, алып тастай алмаймын мен, ондай ренжімеңдер, ала алмаймын. Одан кейін жылады шығып, таныстарыңыз деп, алып тастаңызшы, өтініш. Сосын жаңағы енді проблеманы көрсетеміз, мемлекеттік қызметкерлер де шығады связьға. Брат, алып тастайық деп, бүйтіп тастайық, сөйтіп тастайық. Көбісін енді бұлай адам болғаннан жақсы сұрап тұр ғой дейсің да, алып тастайсың да. А егер острый проблема болса, алмаймын енді ол жағын, қалдырамыз. Угрожать еткендер болды ма? Жоқ, әлі болмады угрожать еткендер. Жігітше айтам, әлі пока. Осындай жерге кешіп сөйлесіп қайтайық дегендер. Жоқ, ондайлар болған жоқ әлі. Проблемалар бар негізі. Сондай шешкен проблемалардың біреуін айтып кетсеңіз. Біз білмесек, мәселен, мен сізді бірінші рет жіберген кезде ғана көріп таныдым. Оның алдында танымадым. Қазір біздің де көрермендердің
Біреу білсе, біреу білмес, соған байланысты сіздер өзіңіз жайлы айтып, шешкен мәселеңізді айтып берсеңіз деген ма? Шешкен мәселе ма? Мысал ретінде міне біздің осы Талдықорған Новостройка ықшам ауданында жаңадан асфальт салған. И подрядчиктер местный емес қой, біздікілер білмейді да олар қай көше қандай екенін, второстепенный, қай көше главный екенін білмейді да олар. Фирмалар біздікі емес. Фирмалар, подрядчиктер біздікілер емес. И қал жүрін оңға ма? И жаңағылар алғанда, нені атын өшеді, знактарды қалай болса солай қойып кеткен да. Жаңағы екінші второстепенный көшені главный қойған, главный второстепенный қойған, талай авария болды. Соның бәрін сотқа жеткізіп, адамдардың жаңағы авария болған бір-екі адамның ақшасын төлеткізіп, жаңағы подрядчиктерге, и знактардың бәрін қайтадан дұрыстаттырып жасатып қойғанбыз. Осындай шаруалар, айта берсек көп негізі. Осындай шаруалар ғой, енді біз керемет бір шаруалар шешеміз деп айта алмаймыз, просто қолдан келгенше, ыңғайы келгенше, миымыз жеткенше, сондай қалаға деген адамдарға деген проблемалар, мелочь, сондайларды шешіп жатырмыз. Былай енді көп елдер андай базар жоқ не. Оңға қарап. Еще мынандай әңгімелер де бар ғой, подписчиктердің арасында көп адамдар заоблачный әңгімені шешіп бер деп айтады да, біз ондай құзырлы мекеме емеспіз, ондай шеше алмаймыз. Содан кейін отказ бересің, и содан кейін ой сен сондай продажный екенсің ғой деген, енді неше түрлі әңгімелер болады да, мынандай. А так продажный түгіміз жоқ. Не үшін блогер болып жүрсің деген сияқты әңгімелер айтады. Не үшін? Міндет сияқтымыз да. Мен вообще ешкімге міндетті емеспін. Құрметті көрермен, мен чисто өзім үшін, өзім хоббиім бұл. Қолымнан келгенше көмектесіп отырмын. Ада көмектесіп келе ме, етем, келмей ме, етпеймін мен. Өзім выборым ғой. Но в основном өзіміз простой семьядан шыққан соң көмектесуге тырысасың да. А кейбір адамдар нагло жазады да, сен маған көмектесуің керексің дейді, олай болмайды. Ондайларды сразу черный список банып тастайсың да. Өкімет шеше алмай жатқан нәрселер. Біз қайтып шешеміз. Адамдарға жүктеп жататын. Әңгіме солай. Өте қиын. Өзіңіздің ісіңізге келсек, қашан аштыңыз, қалай аштыңыз? Өзіміздің ісіме келсек, парақшаңызды негізі парақшаңыз. Бір жағынан сол ісіңізге де, өзіңіздің жеке бас ісіңізге де пайдасы бар ғой? Ой, өте көп пайдасы бар. Осы арқылы менде клиент қазір, Аллаға шүкір, көп, өте көп. Осы парақша арқылы мен клиент жинап алдым осы. Өзім төңірегімдегі білетін адамдар ғана емес, қазір бүткіл қаладан, даже районнан кеп маған дөңгелектерін жасатып, майларын ауыстыратындар бар, машиналарын жөндететін адамдар бар осы парақшаның арқасында. Такси, қай жыл екен? Мен Қазпочтада 8 жыл жұмыс істегем, костюм шалбар киіп, жаңағы оператордан бастадым да, бірінші этаждан. И сол 8 жылдың ішінде мен біраз отделдарында істепсем, юрист, бухгалтер, хозяйственник, айтишник, бәрі болып шықтым мен ана жерде, Қазпочтада. Ол жерде менің жаңағындай, қалай, танысым жоқ болғаннан кейін, мені каждый отделдарға лақтыра берді. Жұмыс жақсы істейсің, білет, жұмыстан шығар жерсе, енді нормальный сотрудниксің, жұмыс жақсы істейсің, содан кейін лақтыра беретін да. Сонымен бізге отделға бір көрші тәте келді, көрші отделда істейтін бір тәте келді, біз чай ішіп отырғанбыз отделда. Сосын ана кісі келеді, келіңіз чай ішіңіз деп, анау істейін дейді, отырыңыз чай ішіңіз деп. Содан кейін әңгімеден әңгіме бізбен чай ішіп отырып. Почтада істегеніме мен 32 жыл болыпты дей ма, 33 жыл болды ма, сондай дейді да. Енді аман есен пенсияға шығып кетсем, енді неге шығып кетпейді дейді да, мындай. Атышет қысқарып қалу жұмыстан дейді ғой, жаңа увольнение сондай болып кетпей, адам ұсап шығып кетсем болды. Пенсия қанша аласыз десем, енді бір 110 мың алатын шығармын дейді да. Сол кезде мен чатырым кетіп қалды ана жерде. Тура сол жерде тұрдым да, барып по собственному желанию заявление жаздым да мен. Өзім бір кішігірім қаражат 100 мың теңгем болған, сонымен шиномонтажка, кішкентай шиномонтажка бастадым. Мен білмеймін да шиномонтажканың жұмысын қалай екенін. Әбден рубашка киіп офиста отырған адам. Сонымен бір досымның
группаласы шиномонтажкысы бар, соған барып 1,5 күн қасында жүріп үйреніп, өзіме келіп ашып, содан бері тыншыл өз-өзіме жұмыс істеп жатқаныма. Ал зарплатта жүрген кезде ойладым мен қазір кішкентай 110 мың жалқы пенсияға кеттім. И дальше не? Өттім ма мен? Нафиг жас кезімде, в общем, жас кезімде өзім жұмыс істеп көрейін деп, мен Аллаға шүкір, бәрі жақсы қазір. Қашан демалам, қашан жұмысшыға жақсы шығам деген. О, рахат қой. Например, біреуге жұмыс істесеңіз, балаңызды больницаға апарып келу үшін сұранасыз, ол өйтіп әңгіме айтады, кешікпей кел депші. А мұнда өзің білесің да, жаптың кеттің болды. Ақша керек па? Істейсің. Ақша керек жоқ па енді? Өзің қарайсың да, ол жағын. Ақша керек кезде ат сияқты жұмыс істейсің. Сіз бірінші шиномонтажкасыңыз, сосын қазір сізде не ғой? Қазір 2 боксым бар, үлкен, и магазиннің қасынан ашып қойдым. Бокста СТО. СТО, 2 СТО. Магазинде автобөлшектер сатасыз ба әлде? Аксессуар дейді ғой жаңағы. Қосымша, авто қосымшалар дейді ғой. Май, фильтр, жаңағы. В общем, көп заттар аны. Жидкость, антифриз, тасол дегендер жаңағы машинаның қосалқы бөлшектерін сатамыз да нерде. Түсінікті. Қан жөнді көрді ме? İter neresi? О, базар. Какой-то 10 сантиметров. Базар. О, спасибо. Қаламызда закладчиктар деген бар ғой? Ой. Соны сіздің парақшаңыздан көрдім да, қалай объявление ретінде. Мен шын айтайын таң қалдым. Қалай объявление? Наглығы сыртта 2 әйелі мен күйеуі. Күйеуі, жабыстырып жүрген ба? Объявление жабыстырып жүр. Оны көрдім мен шок болдым бізде. Мен бұл наркотик. Осындайға дейін кетіп қалды ма не деген сияқты. Кетіп қалды ғой, бір тығылып бүйтіп. Ондай жоқ қазір бәрі, Откровенно нагло. Адамдар жаңа есірткіні, өздері шегетін адамдар ғой сол. Дозалар үшін жабыстырып жүрген адамдар ғой, ананың бәрін негізінде. Сонда бір доза үшін өздері ештеңеге қарамайды. Ештеңеге қарамайды істей береді ғой сонда. Қазіргі біздің жас қыздарға обал. Жас қыздарымыз зият. Жас қыздарымыз көбісі 17-18 жастағы қыздардың бәрі осыған отырып алған, көбісі енді осыған отырып алған екен. Какой-то бір доза үшін бәріне дайын екен ана қыздардың бәрі ше. Құрметті көрермендер, қараңыздар. Мұнда стоматология, мін Ево Дент деген 5-ші ықшам ауданында. Мұнда пандус жасап қойған екен. Біз ғана пандусқа шығып көрейік, қалай болады екен. Мен көмекшім жоқ мұнда, мен көмекшім жоқ. Бірақ мұнда жалғыз адам қалай шығады? Көмекшімен шығатын шығарсың енді. Бұлай енді жалғыз адам өзі шығады деп ойламаймын. Құлап кетем бе? Там должны с 2 сторон поручни. Лайсен не надо. Пошире должно. Помогите ему. Не, я сам спущусь. Нет, смотри, ты даже вот сюда поднимешься, здесь до такой степени узкий ты она начнет кралмайся. Базар. Надо пошире, неудобно. Мұны құрметті мені көрермендер көріп тұрсыздар, жасалған пандустар бізде қалада біреусі стандартқа сәйкес келмейді. Өкінішке орай, өкінішке орай бұл бір жағынан жылағың келеді, бір жағынан күлкің келеді мұнда негізі. Тауға шығып үйренген мынандай высотаны мен өзім көрмеген ғой. Қыстың күні анамен шығудың өзі қиын болады ғой негізі. Ой, жаздың өзінде шығамай тұр ғой жалғыз адам. Көмекшісінің өзімен қиналып шығатын сияқты ғой мынандай пандустарға. Қыста вообще тем жаңбырда, жаңа қар кезде вообще. Көзім жетті ғой. Болды енді осындай шамам жеткенше, ыңғай келгенше осы мүмкіншіліктер шектеулі адамдармен жұмыс істеуге тырысамын мен надан кейінше. Реально мен өз басымнан өттім, мен өзім мініп көрдім бе, колясканы қалай екенін. Бір 10 сантиметрлік, 5 сантиметрлік заттан шығамайды екенсің, мынаумен қиналып бәрің шығады екенсің, не? Жігітше.
жастар спорт сарайында да сондайлар болады. Кішкене ғана көтеріліп тұрады кейбір жерлерде. Содан шығу әңгіме дейсің? Шығу әңгіме, біреуді тосып. Жаңағыдай магазин алдағандай ұзақ тоспайсың. Ол жерде өйткені себебі адамдар көп. Адамдар көп, итеріп көмектесіп. Кей кезде оны айтуды ыңғайсыз кейбір адамдар. Өте қарап өтіп кетеді. Ондай бар. Қарап өтіп кетеді, просто ноль эмоция адамдар, Ноль эмоция, Кейбіреу сасқалақта қалады. Көмектесейін ба, көмектеспей қояйын ба? Өз-өздерін ыңғайсыз сезініп қалды. Өз-өздерін ыңғайсыз сезініп қалды. Коляскада отырған адамды көп көруші ме едіңіз негізі? Көп көретін. Мен жаңағы инватакси жайлы айтып беріңізші. Инватакси ма? 2014 жыл, по-моему. Или 2013 жыл ма? Сол 2 жылдың біреусінде айтар. Есімде жоқ. Ол кезде жұмыс жоқ енді, менде. Не семья жоқ, не жұмыс жоқ. Сол кезде бір инватаксиде Роза деген кісі бар. Ерлік деген, по-моему, Роза Қажахметова. Роза Қажахметова. Сол кісіде, сол кісілерде мен 2 ай ма, 3 ай ма инватакси шықты ғой, машинелер жаңадан кірді ғой. Мүмкіншілігі шектеулі жандар таситын. Солар таситын көліктер келді, қалада енді білесіздер. Газель, неше түрлі машинелер жүріп жатыр. Соларға мен помощник болып, пассатчик болып жұмысқа кірдім. Пассатчик болып 3 ай, 4 ай. Саламастар ма? Мынаны қолап, неді? Адамдар кіремейді, өздері мынандай пандустарының өте биік. Мұнда мін көрейін ба сонда? Жоқ, қажет жоқ. Қажет жоқ па? Құлайын ба? Көзбен ақ көрініп тұр ғой. Көрейік. Жоқ, мен до конца көрсетейін ғой, экстремал қалай болады. Болды, осыдан артық шығамайсың жүр, көріңіз. Осыдан артық көтерілсең жүр, құлайсың. Негізі пандус по стандарту жасалмаған. Талдықорғанда бірде бір пандус жоқ сияқты, негізі стандартмен жасалған. Поручинде жоқ. Ұстайтын несі жоқ екен, поручинде. Инватакси 2014 жыл дедіңіз ба? 2014, примерно 2013-14 жылдар мен жұмыс жоқ кезде инватаксиге жұмысқа кіргем. Роза Қажахметова деген кісі бізде жұмыс қалды. Инватакси, по-моему, жаңадан келіп жатқан кезі, сол кез. Мен көмекші болып, жүргізушінің көмекшісі болып жұмысқа кірдім. Осындай мүмкіншіліктер шектеулі адамдарды машинеге мінгізіп, отырғызып, түсіріп, сондай жұмыс атқардым да мен. Сосын, қалай? Дальше. Не айтып? Сон 3 ай жұмыс жасадыңыз ба деген ғой? 3 ай. 3 ай. Осындай коляскада болмаса мүмкіншілік шектеулі жандарды көрген кезде қандай ойда болдыңыз? Ойда. Аз, көп деген сияқты. Мен басында өзім қараңыз, қандырластарым аз деп ойлайтын. Ең қызығы, менде осы мүмкіншіліктер шектеулі жандар аз деп ойлайтын. Мен ана жерге жұмысқа кіргеннен кейін адамдар көп екен ғой, бұндай мүмкіншілікті шектеулі адамдар. Просто олар көп үйден шықпайды екен де, көп адамдар. Біз оны көрмейді екенбіз де, біз олар жүретін жерде біз жүрмейміз, біз жүретін жерде олар жүрмейді де. Содан кейін байқалмайды екен. Негізінде мүмкіншіліктері шектеулі адамдар өте көп екен біздің қалада негізінде. Содан бастап міне, сол жерден жұмыстан шықтым да ойлана бастадым. Мен денсаулығым бар, өзім жүремін, өзім тамақ жеймін, өзім двигаться етемін. Мен неге денсаулығымды құртамын? Неге мен жаман заттарды қолданамын дедім да, қазір мен осы күнге дейін арақ, темекі, ондай жаман нәрселер шыққан ештеңе қолданбаймын. 5 жыл болды. Наркотический заттар, олар жаман. Денсаулыққа жаман қолданып пайдаланбаңыздар деп. Осы жастар. Nereden çıkıp görüyorsunuz mu? Nereden çıkıp göreyim? Аптекада здесь нету второго поручня. Оно то, что по градусам не соответствует, это я вообще молчу. Но взяться не за что. Ты же не будешь работать? Коляски зад. Вот покажи сейчас, я буду сзади тебя подстрахую. Қараңыздар, негізі. Я подстрахую просто. Потому что я не хочу, чтобы он упал как аманжол. Арзан дәріхана дейді. Например, шектеулі адамдар арзан зат алғысы келеді, например, арзан аптека келгісі келеді. Мұнда мынандай пандус тұр. Ой, я тебя подстрахую. Вот. И как человеку с инвалидностью, у которого руки не работают. Назад. Все, болмайды екен, қол аяғы дұрыс істемейтін адамдар болмайды екен.
мықты болса жарайды шығып кете алатын шығар, иә, өз-өзімен, иә. И то под вопросом, қол аяғы әлсіз адамдар вообще шыға алмайды, наверное. Мы, наверное, конкурс объявим. Самый идиотский панда. Давайте, я вам в этом помогу. Мен сізге бір нәрсе айтайын. Мәселен, омыртқаның қай жері сынады, содан төменгі істемейді ғой. Ал сіздікі басынан бастап аяғына дейін істеп тұрса, сіз күшейін аласыз. Иә, күшейін аласыз. Значит, сіздің прессіңіз бар, арқаңыз, спина, ноги. Соответственно, жаңағы грудной мәселен омыртқалар сынғандардың түсінікті, иә. ішін қатайтамайды, аяғын қатайтамайды. Содан кейін созылып, күшейін алмайды. Жағы күші ол кезде уже жоқ. Баса жоқ. Жақсы, нелер... Разгонмен шығып кетпесең де мынандай жерлерде бұлай шыға алмайды екенсің, баса жоқ па. Жоқ, брат, адылшы. Сөйтіп шылымды да арақты да қойдың дейсіз ғой? Иә, сөйтіп ішімдікке жақындамаймыз. Ішімдікке, араққа ештеңеге жақындамаймыз қазір. Дәулеттің алды миссия невыполнима 2 болып жатыр ғой. Мы подъезжаем к торговому дому. Дәулет, сауда орталығы Дәулетке жақындап келетіміз. Миссия невыполнима для людей с инвалидностью. Талдықорған қаласындағы міне. Дәулет сауда орталығы. Талдықорғанда міне үлкен сауда орталығының бірі міне Дәулет болып саналады Талдықорған қаласында. И соның алдын қараңыздар. Мүмкіншіліктері шектеулі адамдар мында қалай жүреді қараңыздар сен. Мен бұрын білмейтін, қазір жүріп көрейін қалай болады екен. Все болды, буксовать-та қалып. Өз шығатын жолының өзі неровный болып тұрдым. Пожалуйста. Ё-моё. В общем, жүрмейді нерде. Коляска жүрмейді никак. Никак шыға алмайды мұнда. Мүмкіншіліктері шектеулі адамдарға мұнда ештеңе жасалмаған, еш қолайсыз мұн жер вообще негізі. Нашар, сапасы өте нашар. Мені қанша уақыт, бір сағаттай болды коляскамен жүргеніме. Қандай трудность дейді ғой, талай қиыншылықтардан өттік. Жаңа көмекшісі жоқ, жаңа мүмкіншіліктер шектеулі адамдар бар. Олар даже магазинға кіріп су ала алмайды екен біздің Талдықорғанда. Оны біз бәріміз білмегеннен кейін, көрмегеннен кейін ойымызда болмайды екен. Ал мен өзім бүгін отырып көріп, мен өзім жүріп көріп, өз көзіммен көрдім. Негізі бізде бірде-бір дұрыс пандус жоқ екен Талдықорғанда. Бірде-бір пандус. Талдықорған қаласының жаңа әкімі келді ғой, сізге обращение мүмкіншіліктегі шектеулі адамдардың жағдайын түзесеңіздер дұрыс болатын еді. Негізі жай магазинға кіріп, аптекаға кіріп, дәрі ала алмай жүр да, мүмкіншіліктер шектеулі адамдар. Менің әсерім осындай мен. Келгеніңізге көп-көп рахмет. Арнамызға тіркеліңіздер. Лайк басыңыздар, пікір қалдырыңыздар. Көп-көп рахмет. Мен де-факто каналына көп-көп рахмет. Мен осы каналға тіркеліп, лайк басып, өзекті жаңалықтарды жіберіп алып жүрмеңіздер. Міне, қараңыздар міне, жаңа мүмкіншіліктер шектеулі адамдар постоянно осындаймен жүреді екен. Қолдары осылай болып кетеді, коляскамен жүретін адамдар. Өйткені дөңгелекті бұраған сайын қолды қажайды екен де, көбісі сол үшін қол